Арман тілектердің орындалатын арнайы уақыттары бар ма? Ал егер сіздің қарзыңыз таудай болса, ол қарыздан құтылу үшін оқылатын шариғатта арнайы тілектер қандай? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде айлардың султаны Рамазан. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы «Тілесең Алладан тіле» деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Таугүл үш мешітінің наиб имамы Аянбек Ранұлы және әнші Ғани Жүнісов ағамыз. Ассаламу алейкум. Студияма қош келдіңіздер. Аянбек мырза, әуелі сұрақты өзіңізден бастаймыз. Жүсіп баласағын атамыздың керемет сөзі бар екен. Жақсының тілегі таусылмайды дейді. Жалпы Алладан тілек тілеудің шариғаттағы орны, оның арнайы уақыттары бар ма? Сол туралы айтып өтсеңіз. Ғибадатқа жата ма тілек тілеу? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Енді дұға деген сөзге тоқталатын болсақ, біріншіден дұға деген сөз арабтың дәа, шақыру, жалбарыну деген мағынаны білдіреді. Сондықтан да терминдік мағынасы жалпы құлдың Алла Тағаладан, яғни жаратушы жаббар иесінен жалынып сұрау деген сөз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде айтады: "Ад-дуаул мухул ибада" дейді. Дұға ғибадаттың негізі дейді. Сондықтан да дұға тек құлшылыққа жатады. Құлшылыққа жатады. Алла Тағала Құран-Кәрімде айтады: "Ва ма халақтул джинна вал инса илля лиъабудун". Адам баласын және жындарды сондай-ақ өзіме тек қана құлшылық ету үшін жараттым дейді. Сондықтан да дұға құлшылық болып есептеледі. Енді Алла Тағала айтады, енді сендердің дұғаларың болмаса, қандай қадір қасиеттерің болар еді дейді. Сондықтан да біздің қадір қасиетіміздің де өлшенетіні де осы дұғаларымыз арқылы. Дұғамыз болмаса, біз Алланың алдында еш нәрсе емеспіз. Осы нәрсемізді жақсы түсінгеніміз дұрыс. Бәрекелді, бәрекелді. Енді Ғанияға адам болғаннан кейін тілексіз болмайды. Адам енді тілектері орындалу үшін не істеу керек? Өзіңіздің бір орындалған арман тілектеріңіз бар ма, бөлісіп отырсаңыз? Бисмиллахиррахманиррахим. Енді Алладан шын тілесең, Алла Тағалам мейірімді ғой. Рахымды Алла Тағалам міндетті түрде береді. Сондықтан да жаңа дұға деп жақсы айтылып жатыр. Тек Алладан құл ретінде, Алланың жаратқан құл ретінде тек қана біз сұраушымыз, жүрегімізге иман ұялата көр, екіненің бақытын насип ете көр деген жақсы-жақсы дұғаларды осы Алладан сұрасақ, Алла Тағалам біздерге оны міндетті түрде беретініне мен өзім сенімдімін. Және болып та жүр. Мен бір әңгімені айта кетейін. Ертеректе болған оқиға, менің бір үлкен әжем, нағашы әжем, Ермек деген әжеміз марқұмның екі баласы соғысқа кеткен соғыс жылдарында. Сөйтіп соғыс жылдарында соғысқа кетеді. Менің соғысқа кеткен менің туған нағашы атам, мен соның інісі Бәйет деген жәкеміз. Сол екі кісі соғысқа кеткеннен кейін жаңағы Ермек әжеміз екі баласы соғысқа кетіп отыр ғой. Күнде өзі бау-бақшаны жақсы еккен кісі екен. Күнде асқа бақ пісіріп қояды екен да, өз жұмыстан кейін тағы да сол бүкіл ауылда қалған жаңағы әйел балашаға бар ғой, бәрі жұмыста шаршап келе жатқан кезде алдынан шығып жаңағы өз пісіріп қойған асқа бағын береді екен. Сөйтіп береді екен. Енді аш болып келе жатқан, жұмыстан шаршап шалдығып келе жатқан әйелдер жаңағы әжеміздің берген асқа бағын жақсылап жеп алады екен. Соны ой рахмет деп жатса, әй рахметтеріңді маған басқаша айтыңдаршы, онда менің екі балам соғыстан аман есен келсін деп дұға етіңдерші деп жаңағы көпшіліктің дұғасын сұрайды екен, өзінің аналық дұғасын айтады екен сол жерде. Күнде-күнде. Сол Алланың құдіреті, сол баласы, екі баласы. Менің жаңағы Жұмағұл атам, нағашы атам менен Бәйет көкеміз, сол кісінің інісі. Соғыстан бір күнде ауылға бір күнде келген ғой. Алланың құдіретін қарасаңызшы. Ананың тілегі қабыл болғаны, иә, көпшіліктің тілегінің қабыл болып, сол жаңағы біреу басқа соғыста, фронтта, фронт дейді ғой.
біреу Украин болса, біреу жағы Германия жақта, екеуі екі жақта болған. Бірақ бір күнде Алланың құдіретімен Таразға Жамбылдан пойыздан келіп түскен кезде екеуі бір-бірін көрген ғой. Екі бауыр. Сөйтіп ауылға қосылып бірге келген екен. Біздің жағы Алла Тағаламның дұғаны қабыл етіне ашықтан дәлел болып тұр, осыдан артық қандай дәлел керек? Бізге тікелей эфирге хабарласқан телекөрерменіміз бар екен. Ассаламу алейкум, эфирде сіз тыңдап тұрмыз. Мен Қарағанды облысы Қарқалдың зоны тұрып тұрмын мынау. Балаға көз тигенде қай дұғаны оқиын? Бәрекелді, керемет сұрақ. Балаға көз тиген кезінде негізінде бірінші Фатиха сүресін оқып дем салу керек, одан кейін Ихлас сүресін үш рет оқып салу керек, одан кейін Фалақ Нас сүрелерін оқып салған дұрыс. Одан кейін Қалам сүресінің соңғы аяты «Ва иякадул лазина», «Ва иякадул лазина» деп келетін аят бар. Қалам сүресінің 29-шы аяты болу керек. Сол аятты оқып дем салған жақсы болады. Бұл көбіне көп пайдасы бар. Одан кейін Юсуф сүресінде де келеді. Юсуф пайғамбарымыздың жалпы балаларына айтатында жаңағы неге кірген кезде, Мысыр қаласына кірген кезде балалар көп болған ғой. Сол балаларына көз тиіп кетпесі үшін балаларына айтады, сендер әр есіктен кіріңдер дейді, әр жақтан бір есіктен кірмеңдер, жан жақтағы есіктерден кіріңдер деп. Өйткені басқалардың көздері тиіп кетер деген мақсатты айтқан. Сондықтан да жаңағы Фалақ Нас сүрелерін оқысаңыз, сосын Қалам сүресінің жаңағы аятын оқысаңыз, иншалла Алла Тағаладан сұрасаңыз, Алла дұғаңыз қабыл етеді. Бәрекелді, бәрекелді. Ал енді Салман Фарси пайғамбарымызда мынандай құдси хадис жеткізеді. Ұлы әрі биік Раббыларың ұялушы және жомарт. Оған пендесі екі қолын көтергенде ол оны бос қайтаруға ұялады дейді екен. Алла Тағаланың мейірімі шексіз ғой. Енді Әбубәкір Кердері ағамыздың әйімдік мырза мынандай сөзі бар екен да. Алладан дұға сұрасаң харам қоспа кәсіпке дейді. Енді осы жерден демек оның бір арнайы шарттары қабыл болу үшін мынандай болу керек деген бір ережелері, уақыттары, мекендері бар ма? Әдебі деген сияқты. Дұрыс, әлбетте бұл орынды сұрақ. Біріншіден дұғаның өзінің шарттары бар. Әрбір дұға бірінші фиғли, яғни амалмен асатын дұға болады, және қаули дейді, жаңағы бата тілек арқылы қабыл болатын дұғалар болады. Көбінде бірінші фиғлиді адам мысалы егін егетін болса, егін егіп, суарып, сосын қалған Алладан сұрау керек. Бірінші шарт. Одан кейін екінші шарт, адам дұғада ықыласты болу керек. Өйткені пайғамбар сөйлесінің несінде келеді, хадистерінде құлықсыз пенденің дұғасын Алла Тағала қайдан қабыл етсін дейді. Сондықтан да ықылас таныту керек. Одан кейін шарты харам нәрселерден аулақ болу керек. Ішіп жатқан тағамыңызға қараңыз, киіп жатқан киіміңізге қараңыз, ол қай жақтан келіп жатыр. Соның барлығына қатты мән беру керек. Харам нәрселерден сақтанған жағдайда ғана біздің дұғамыз қабыл болады, иншалла. Одан кейін Алла Тағаланың қолымызды жайып, құблаға қарап тұрып сұрауымыз керекпіз. Пайғамбар сөзінде хадистер келеді, қолыңызды жайып, бетін сипамай орнына тұрмайтын еді деген хадисі бар. Одан кейін пайғамбар сөйлесем өзі Арафатқа барған кезде Қағбаға қарап тұрып, яғни Құблаға қарап тұрып дұға қылып, яғни күн батқанға дейін дұға еткен екен. Яғни Құблаға қарап дұға ету керек деген бір жерде оға бат. Одан кейін пайғамбарымыздың тағы да бір хадис келеді. Дұғалардың қабыл болатындарының ең несі Раббымыз сәждеде қабыл етеді деген. Сондықтан сәждеге жақын болу керек. Сәждедегі дұға көбіне көп қабыл болады екен. Басымызды, маңдайымызды сәждеге қоятын болсақ, намаздың ішінде намазда маңдайымызды сәждеге қоятын болсақ, сол жерде дұғамыз қабыл болады. Одан кейін мынау ауыз ашар алдында қылатын дұғамыз қабыл болады. Ауыз берік адам пайғамбар сөйлесемінде екі адам қуанышы деген. Одан кейін жаңағы азан менен қаматтың арасында қылған дұға солар қабыл болады көбіне көп. Азан шақырғаннан кейін артында қамат түсіреміз, сол екі ортада қылған дұға қабыл болады. Және де Алла Тағала пайғамбар сөйлесем айтады, Алла Тағаланың әсмаул хусна дейді, яғни көркем есімдері бар дейді. Сол көркем есімдеріменен дұға етіңдер дейді. Мысалы, біреу ырзық несібе сұрайтын болса, Алланың ар-разақ есімменен шығып, яғни Алла Тағала, я ар-разақ, рызық беруші Алла Тағалам ырзығымды арттыра көр деп, немесе шипа сұрайтын адам болатын болса, я шафи,
шипа беруші Алла, шафи деген Алланың есімі. Осы дұғалар арқылы жақындауға болады. Тағы да басқа, мысалы, күнәмді кешірсін деген мағынада болатын болса, я ғафур, я рахим деген Алланың сипат есімдерімен істеуге болады. Алла Тағаладан шынайы дұға етіп сұрауға болады. Міне осы шарттарды орындаған жағдайда ғана біздің шынайы дұғамыз қабыл болады иншалла. Бәрекелді. Яғни осы шарттар мен әдептерін сақтауымыз керек. Енді осы жерде ғанияға ата-ананың тілегі қайтарылмайды. Білеміз. Ата-анамен, ата-ананың дұғасы мен Алланың арасында перде жоқ. Ата-ананың ұрпағына жасаған тілегі қабыл. Енді осы ата-ананың дұғасын алып жүрудің маңызы туралы дәстүрімізде адамның өміріндегі маңызы туралы айтып өтсеңіз. Енді әке-шешенің қадірін балалы болғанда білерсің дейді ғой қазақ атамыз. Сондықтан да қазір өзімізде ұл өсіріп, қыз өсіріп жатқан ата-анамыз Алла Тағаланың берген бізге үлкен сыйы ұл қыз деген. Сол ұл қызымыздың әрине жақсы болғанын, иманды болғанын, жатпай тұрмай күндіз-түні ата-ана болғаннан кейін Алла Тағаладан Алла Тағалам ұл қызымыздың жүрегіне иман ұялатып, кеңпейіл кетпес дәулет беріп, нағыз мұсылман болып, халқымызға, еліне қызмет ететін азаматтар, азаматшылар болса екен деп дұғамызға қосып отырамыз. Сол дұғамызды Алла Тағалам енді болашақта өсіп келе жатыр. Енді орындайтынына кәміл сенеміз. Өйткені біздер үшін де ата-анамыз сондай дұға қылған кезінде. Аллаға шүкір, мен Аллаға мың да бір сансыз шүкірліктер айтамын. Өйткені ата-анам көз алдымызда, о кісілер де әрдайым осы біздер үшін, немерелер үшін қазір дұға қылып жатқан жайы бар. Менің тағы бір дұғам, осы ата-аналарымыз өлгенше алақанымызды айлап құрметті осы кісілердің ақ сүтін өтеп, парызын өтеп кетсек деген үлкен жүрегімде, көкірегімде ой жататты. Өйткені ол кісілер жаңағы 9 ай 10 күн көтерген еңбегімен өтелген ананың, әкенің ол біздерге жасаған еңбегі өте сансыз. Сондықтан да оны өте аламыз ба, өте алмаймыз ба. Бірақ шамамыз келгенше ата-ананы қуантқан не жетсін. Сол ата-ана, Алла Тағалам біздерді сол ата-анамызды қуантып өтуге, ол кісілерді алақанымызды айылап, өлгенше өлдемен мүлдеге орап, құрметтеп, үфтеп айтпауға күш қуат берсін деп тілеймін Алладан. Аналарымыз, аталарымыз аман болсын. Әке-шешелерімізге деген құрметіміз ерекше болсын. Ата-анаға жасаған құрмет, Аллаға жасаған құрмет деп білемін. Бәрекелді, бәрекелді. Әлгі баласы атқа қонса, ата-ана ол тақым мақсат дейді ғой. Енді ол кісілер уайымдайды, содан болса керек Алла қайтармайды. Тіпті осы біздің қоғамның мына тыныштық пен береке негізі осы ата-бабаларымыздың туған тілегінің жемісі болса керек. Бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен есімім Сәуле болады, Қызылорда облысы Қазалы ауданынан звондап тұрмын. Менің қойғым келген сұрағым, қарыз қалғадан құтылу дұғасы қандай және ол қай уақыттарда оқылуға тиісті? Бәрекелді. Енді пайғамбарымыз сұлтан исламның жалпы хадис нелерінде келеді, қарыздан құтылу жөнінде мына бір дұғаны үйретеді. Аллахума акфини би халалика ан харамика ва ағини би фадлика ан ман сивак. Алла Тағала, жаратқан ием, маған өзіңнің халал ырзығыңды нәсіп ет, харамдардан тыйып, Алла Тағала қарызымды өзіңнен басқа мұқтаж қыла көрмеші деген осы бір дұға. Осы дұға арқылы несіге болады. Енді жүз балысағын атамызымның да керемет сөзі бар екен. Барлық істе медет керек Алладан, Алла қосса тілек қалмас алмаған, Құдайды ойлап асау көңіл басылар, Құдай берсе бақ есігі ашылар деген екен. Енді бақ ашылар дегеннен шығады ғой. Аянбек мырза, мынандай да бізде қоғамда осы жолым жабылып қалды, бизнесім жүрмей жатыр деген көп естейміз. Осы адамдар уайымдайды осы нәрсені. Енді сондай жағдайлар Алладан медет сұраудың орнына, адамдан Алладан дұға тілеудің орнына кейде осы бір оңай шешіміз дейміз де, осы жол ашатын бір бақсы балгерлерге, құшынаштарға жүгініп жатады адамдар. Жалпы осы дұрыс па, ондай кісілерге қандай насихат айтар едіңіз? Әрине, бұл дұрыс емес. Барлық мақтау Алла Тағала, ұлы құдіретті күшті Алла жаратушы. Сол бізді жаратқан Алла Тағалаға несіңіз, сол Алла Тағаладан сұрауымыз керек біз. Ол ең үш теңгеге мұқтаж болып тұрған балшы, балгерлеріңіз еш нәрсе де бере алмайды. Сондықтан да барлық нәрсені сізді жоқтан бар қылғанда,
өмір сыйлағанда, өлім сыйлағанда, рызық несібені де беретінде жалғыз Алла, сол Алла Тағаладан сұрауымыз керек. Біз Пайғамбар сойсам хадистерінде келеді, адам баласы асығыш болады дейді, асығат дейді әр нәрсеге. Асығыстық танытпау керек, әрдайым дұғада болып отыру керек, және ағайындарменен ара қатынасын үзбеу керек, және күнәлі істерден тыйылып, күнәлі істерді сұрамау керек дейді. Негізінде осы нәрсені сабырлықпенен әрдайым дұғада отыратын болсақ, Алла Тағала береді. Яғни, жол ашылады адамға. Жол ашылады. Енді мынандай нәрсе бар. Бізде Пайғамбар сойсам айтады, әр неде истиғфар етіңдер дейді. Пайғамбар сойсам өзі әр күні 100 рет астағфирулла деп истиғфар етеді екен. Тәубе истиғфар етеді екен. Біз әр күнімізде тәубе истиғфарда болуымыз керек біз. Күніге таңертең мысалы 100 рет астағфирулла айтатын болсақ, кешке жақын тағы да астағфирулла деп 100 рет айтатын болсақ, иншалла Алла Тағала біздің қиындықтарымызды жеңілдетіп және бір қиындықтан шығуға жолымызды ашып қояды. Және ырыс несібеңіз де қалай келіп қалғанын білмей қаласыз. Ойланбаған жерден ырыс несібеңізді Алла Тағала келтіріп қояды. Сондықтан да бұнда тағы бір маңызды ретін айтатын болсақ, мысалы біз 5 уақыт намаз оқимыз намазымызда. Ең соңында ассалаумағалейкум рахметуллах, ассалаумағалейкум рахметуллах деп екі жағымызға сәлем береміз ғой. Содан кейін астағфируллах, астағфируллах, астағфируллах деп сол жерде несіміз, дұға жасаймыз. Неге өйтеміз? Неге Алла Тағаладан альхамдулилля деп айтпаймыз? Намаздан кейін. Намаздан кейін. Яғни осы нәрсе құлшылық қылып отырмыз ғой. Құлшылық қылғаннан кейін құлшылығымызды бітірдік, альхамдулилля деп неге айтпаймыз? Жоқ. Ал құлдың өзінің жаңағы бұл жерде жаңағы астағфирулланың маңыздылығын айтып отыр. Қанша не болғанмен де Алла Тағаладан истиғфар етіп сұрауымыз керек біз. Қате кемшілік болуы мүмкін намазда. Қате кемшіліктеріміз болуы мүмкін. Соның барлығын орын жабу мақсатында осы астағфирулла истиғфарды айтуымыз. Истиғфарды аузымызға тастамауымыз керек біз. Осы истиғфарды Алла Тағала аятта да келеді, Нух сүресінде де келеді. Қауымына айтады Нұх пайғамбар, ей қауымым, Алла Тағаладан кешірім сұраңдар, истиғфар етіңдер. Алла Тағала сендердің тәубе истиғфарларын қабыл етуші дейді. Жаңа мол ризық несібімен және бала шағамен қолдайды дегенде сол Нұх сүресіне келеді емес пе? Иә, осы Нұх сүресіне келеді. Сондықтан да осы истиғфардан айырылмауымыз керекпіз. Әрдайым пайғамбарымыз бізге үлгі өнеге ғой. Пайғамбар сойсам бізге үлгі өнеге, әрдайым ол кісіні істейтін еді. Истиғфарда отыратын еді. Бәрекелді. Бізге тағы бір хабарласқан телекөрерміз бар, күтіп қапты. Ассалаумағалейкум, эфирде сіз тыңдап тұрмыз. Мынау ораза жайында мен бір 5-6 жыл бұрын ораза ұстағанмын, бір 2-3 күн ұстап аузымды ашып бердім де ұстай алмай. Содан кейін енді қазір бірінші бітіріп ұстап мүгедекпін. Ораза ұстауға болмайтын, ол бүйректен гемодиализ деген қабылдайды. Жақсы, негізінде ораза барша момын мұсылымдарға фарыз, оны білеміз. Енді оны тек Алла Тағала аятта мынандай келеді. Денсаулығына байланысты сапарда болатын болса, сол ауруынан айыққаннан кейін дейді, сапардан кейін дейді. Сол қалған күндерінің өтемін, қарыздарын өтейді дейді. Ал енді жаңағыдай дәрігерлер толық сізге диагноз қойса, енді бірнеше дәрігер, мықты мамандар, ислами дәрігерлер сізге жаңағы не қойса, мынау сізге өте қатты зиян болайын деп тұр денсаулығыңызға, сіз өліп кетуіңіз мүмкін деген сияқты неше түрлі жаңағы диагноздар қоятын болса, ондай кезде сіз оразаңыздың орнына фидия бересіз. Фидия арқылы сол жаңағы кем-кетік оразаларыңызды, мысалы жаңағы 30 күнге 30 міскінді тойдыру деген сияқты осындай фидияның несі бар, шарты. Яғни бір мысалға бір 30 мұқтаж адамды үйге жинап, аузы шар беріп, тойдырып, бір жылдық өзінің жаңағы несін өтеуге болады, фидия жасап. Фидия жасап. Бәрекелді. Бәрекелді. Енді Ғанияға сөз кезегі өзіңізде. Тілектің әртүрлісі бар. Қоғамда тілек тілеп жатады. Біздің қазақ тілі мен дәстүрді жалғастыра білген жаңағы үлкен аталарымыздан, әжелерімізден бата сұрап барып жатамыз ғой. Сол бата дегеннің өзі менің ойымша дұға. Әрине тілек. Иә, тілек. Сол сондай дұға тілектерін жаңағы әрдайым бойынан, өзінің бойынан тастамаған ата әжелеріміз Аллаға шүкір сол батаменен ел көгерер, жаңғырменен жер көгерер деген үлкен мақал мәтел үлгі көрсетіп кеткен. Иә. Енді сол ата бабаның үлгісімен жүретін болсақ, қазіргі анау заманауи тойларда кішкене иман жағына қарай бұрсақ деген ниет жоқ емес. Енді өздеріңіз білесіз, сол салада қызмет етіп жүргеннен кейін көбіне, бірақ Аллаға шүкір қазір халал тойлар көбейіп жатыр. Оның ішіндегі жаңағы жақсы
жақсы уағыз айтатын иманды азаматтар көбейіп жатыр ортамызда. Бірте-бірте бұның бәрі жөнге келеді деп ойлаймын мен. Бәрекелді. Сондықтан да яғни, Алладан үміт үзбейік. Яғни тойда тілеген кезде ата-бабамыздың үлгісімен алақан жайып сұрауымыз керек. Тос ұстап емес дейсіз ғой яғни. Бәрекелді. Осы нәрседе бір нәрсе қоса кетуге болады. Негізінде бағана сөз басында айтқан қаули және фиғли дедік қой. Мына ата-бабаларымыз бата беру арқылы болатын болса, екінші мына таңқиқ ету дейді ғой. Құрманы пайғамбарымыз жаңағы таңқиқ ету, бұл жаңағы қазақтың несінде бар екен? Аузына түкіру, баланың аузына түкіру. Ана үлкен баталы ауыз, үлкен ақсақалдардың аузынан жаңағы баласын түкіртіп алады екен. Сонда енді қарап отырсаңыз, мына қаули дұғаға қарағанда фиғли дұға, амали дұға көбірек қабыл болады екен. Осыны ата-бабамыз жақсы істеген, меңгерген. Бәрекелді. Енді Әбубәкір Кердері бабамыздың мынандай бір керемет сөзі бар екен. Екі жақсы бас қосса, ізіңді аңдап өш болмас, ерте бітсе мал перзент, Тәңір берсе кеш болмас. Ал Тәңір береді дейді. Құдайдан дұрыс тілесе дейді. Яғни Алладан дұрыс тілесек, перзент те бәрі болады деп Әбубәкір бабамыз айтып отыр ғой. Енді кейде осы Аянбек мырза, мысалға Алладан ғана сұрауға тиісті нәрселер, мысалы бәле-жәладан пана сұрау, ол Алладан басқа ешкім бере алмайтын дүниелер бар. Осыны кейде Алладан емес, басқа нәрселерден үміт етіп күтіп жатады, бәле-жәладан осы қорғайды деп. Мысалға әлгі машинеде қасқырдың тісін тағып алады деген сияқты, осы бәле-жәладан қорғайды деген сияқты. Сонда Алладан сұрауға тиісті тілек қой енді бұл. Бірақ соны Алладан өзге нәрсені сұраудың шариғи үкімі қандай? Дұрыс, негізінде Алла Тағала Құран Кәрімде Юнус сүресінде айтады: сендерге пайда да зиян да бере алмайтын нәрселерден сұрамаңдар, тек қана Алладан сұраңдар дейді. Юнус сүресінің 106 аятында осыны Алла Тағала әдейі айтып отыр. Сондықтан да ол жаңағы қасқырдың тісі болсын, түлкінің несі болсын, бізге пайда да бере алмайды, зиян да бере алмайды, тек қана Алла Тағаладан сұрауымыз керекпіз. Енді перзент беру болсын, басқа да нәрселер болсын, мысалы біреу жаңағы перзент сұрайды ғой, көбіне көп. Бұның барлығы Алла Тағаланың қалауымен болатын нәрсе. Сіз дұғаңызды тоқтатпаңыз. Алладан әрдайым сұрауда болыңыз. Сұраңыз. Сіз тоқтатпаңыз, үмітіңізді үзбеңіз. Бірақ сіздің осы неңізді Алла Тағала тағдырыңызға жазып қойған, ол қай кезде қашан бергісі келеді, оны өзі біледі. Ол бізге хайырлы ма, хайырсыз ба, оны Алла білуші. Бір жігіттер айтады, мен жаңа Алла Тағаладан дұға етіп ғашығым, мен бір жігіт ғасық болған ғой енді қызға. Соны Алла Тағаладан сұрап едім, Алла Тағала соны үйлендірші, соған маған жұбайы қылшы деп едім. Алла Тағала маған соны үйлендірмеді, басқа біреу үйленіп кетті ғой дейді. Сонда мен дұғам қабылмады ғой дейді. Сонда керісінше Алла Тағала білуші, ол әйел сізге хайырлы болмаған шығар мүмкін. Бақытты болмауыңыз мүмкін. Өмір бақи өксіп өтуіңіз мүмкін өміріңізді. Сол себепті Алла Тағала оны сізге басқа әйелді хайырлы қылған болуы мүмкін. Сол себепті біз еш нәрсені білмейміз. Дұға ете берейік иншалла, Алла Тағала күнәларымызға. Яғни тек қана Алладан сұрауымыз керек, Алладан үміт етеміз. Алладан басқадан еш нәрсе сұрауға болмайды. Жаңа айттым ғой сөз несінде, Алладан басқа еш нәрсе жаратылғандар ешқайсысы, мақлұқат ешқайсысы еш нәрсе бере алмайды. Бәрекелді. Қазақ атамыз айтып кетті, құдайсыз қорай да сынбайды. Бір ауыз сөзбен. Бәрекелді. Әлгі қашқанның да қуғанның да сыйынары бір Құдай дейді ғой жаңа. Енді Ғанияға осы жерде тағы бір сұрақ өзіңізге. Қандай дұғаны жиі жасайсыз өзіңізге? Бір ұнайтын, мәселен үнемі жасаймын деген дұғаларыңыз бар ма осы? Үнемі жасайтын дұғаның осы бес уақыт намаздың кезінде жасалатын дұғалардың бір тек қана жаңағы Алла Тағаладан бірінші өзіңе сұра дейді ғой. Дұрыс айтасыз. Содан кейін барып тағы бір көп жасайтын дұғамның бірі, Алла Тағалам барша мұсылман бауырларымызға екі дүниенің бақытын нәсіп ете көр деген дұғаны қазір көп қолданамын. Өйткені мұсылман бір біріне бауыр, сондықтан да барша мұсылман бауырларымызға тілеген дұғамыз міндетті түрде қабыл болады деп білемін. Сосын жаңағы айтып жатқан Аллахумма ихфини би халалика ан харамика ва ғни би фадлика ан сивак деген дұғанда жиі жасап жүреміз. Әйтеуір Алладан тек қана хайырлы нәрсені сұрасақ, барлық нәрсені халалынан берсе деген ниет қой оның барлығы. Сол ниетімізді Алла Тағалам қабыл етсін дейміз. Бәрекелді. Жүсіп Баласағұн атамыздың мынандай бір керемет өлең жолдары бар екен дұғаға байланысты. Алла құлын жебеп жөндеп оңғарар, қос жалғанда бар тілегі оң болар. Кім Алланың түсі пейіл назары, күллі тілек аңсағанын алады.
Хаққа сиын, онда, оңда да тіл жаныңды қапы қалмай о дүние қамын қыл, жақсы жаман бір Алланың ісі деп, илан, бағын, тұтып соны құдірет, тіле содан керегіңнің барлығын, одан өзге күш жоқ саған аңдағын деген. Енді перзент сұрайтын арнайы дұға тілектер бар ма, Айымбек мырза? Мысалға көп адамдар жаңағы нетіп атырмыз ғой, бір арнайы бір мынандай деген дұға бар ма, перзент сұрайтын деген? Енді арнайы дегенде көбіне мына нәрседен келеді. Истиғфар ету арқылы сұрағандарын абзал дейтін есінде. Истиғфар ету. Бағанағы Нұх сүресінің аятында келеді ғой, яғни Алладан кешірім сұрасаңдар, бала шағаммен мол ризықпен сендерді қолдайын дейді. Мысалға жатады ма, жатпай ма? Жеңгең екеуміз шаңырақ көтергеннен кейін 2 жыл бізде бала болмады. Сол кезде өзімше бір ниет қылып, осы оразаның кезінде бірінші рет ораза ұстадым сол кезде. Ауыз бекітіп ораза ұстап, сол оразада ішпен ол кезде жаспыз ғой, баламыз өзіміз. Сол дұғаның ішінде сол жаңағы Алла Тағаладан перзент бере көр деп ниет еттім. Алла ниетімізді қабыл етті. Сол келесі жылы перзентті болдық. Ұлымыз едіге қазір үлкен азамат болып. Машалла. Осыдан 20 жыл бұрын есіме түсіп отыр да қазіргі сіздің айтып жатқан әңгімеңізге байланысты. Сондықтан да дұғаны тілекті осы ораза айындағы тілеген дұға тілектердің қайтарылмайды дегеніне бір дәлел болар деп айтып отырмын да. Бәрекелді. Енді Айымбек мырза, мысалға біз айтып атамыз ғой, шынымен де осы кейде бала сұрайтын адамдарда осы кейде бір аққу сұңқар деген бір топтар шықты ғой кезінде, осы ойбай деп бала көтертеді, апарсаңдар деп жаңағы сөйтіп жатады. Жалпы дұрыс па сол моланың басына барып бала сұрау қаншалықты дұрыс? Енді көп бауырларымыз бар ғой, адасып не істеп жүрген. Енді айтады ғой, ауру адам сандалат, даулы адам сандалат дейді ғой қазақта. Сондықтан да тауға да тасқа да басын ұрады, қаяқтан не болады деп. Бірақ енді осы нәрсені көбіне көп айтатынымыз осының барлығы мынау имани сауатсыздықтан болып келіп жатыр да. Білімсіздіктен, осы дін жағынан хабары жоқтығынан, діни сауаттының жоқтығынан болып жатыр. Сондықтан да ол бауырларымызға айтатынымыз жалпы бір Алладан болатындығы. Абай атамыздың өзінде сөздерінде келдіреді ғой. Жаңағы Ыбырай атамыз да бір Аллаға сиынып келіп алып оқылды деп неге айтады? Соның барлығы бір Алладан сұраудың жөнінде айтады. Сондықтан да ол бауырларымызға жалпы былай айтқанда Алла Тағала серік, менің алдыма келіңдер, қандай да бір дұғаларың болса да қабыл етемін, бірақ маған серік қосып келмеңдер деген несі бар. Сондықтан да серік қосушылардан болмау керек. Осы нәрседен не болу керек, сақтану керек. Ақыретімізді ойлауымыз керекпіз. Бәрекелді. Ол перзент мүмкін сен үшін ақыретіңізге бір сауапты нәрсе жазылып жатқан шығар. Дұға етіңіз, Алладан сұраңыз, шаршамаңыз, шалдықпаңыз. Бәрекелді. Бізге тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен өмірге 3 қыз алып келдім. Енді ол тусам ба деген едім да, соң қандай не істесем болады, қандай дұға оқысам болады? Енді машалла 3 қызыңыз бар екен. Алла Тағала енді пайғамбар сөзсем айтады ғой. Бір сахаба келіп, "Я Расулла, менің 2 қызым бар" деген кезде пайғамбар сөзсем айтады, "Сен оларды жетілдіріп, жаңағы орынды жеріне қондыратын болсаң, жақсы тәлім тәрбие беріп, орынды жеріне қондыратын болсаң, саған Алла Тағала жұмақты нәсіп етеді" деп. Сосын 3 қызы бар біреу келеді, "Менің 3 қызым бар" дейді, "Я Расулла, сен де сондайсың" дейді. Сондықтан иншалла сол қыздарыңызды жетілдіріп, және жақсы тәлім тәрбие беріп, құтты жеріне қондыратын болсаң, иншалла Алла Тағала жәннатын нәсіп етеді. Алла Тағаладан енді ұлды да сұраңыз. Алла Тағала беруші ғой, қызды берген Құдай ұлды да береді. Сондықтан да ол үмітіңізді үзбеңіз еш нәрседен. Сол Алла Тағаладан сұраңыз деймін. Бәрекелді. Алла разы болсын. Енді Ғанияға, көп адамдар осы басына қиындық келеді. Өмір болғаннан кейін қиындықтардан тұрады ғой. Сол басына қиындық келген кезде Аллаға жалбарынудың орнына кейде адамдар өз-өзіне қол жұмсайды, үмітін үзіп қояды. Осындай ағайын туысқандарымызға қандай ақыл кеңес айтасыз? Айымбек мырза, өзіңізде бір сондай рухты сөздеріңіз арнап жіберсеңіз. Қазір көріп отыр, мысалы сондай қиыншылыққа ұшыраған, салсуға кеткен қаншама ағайындарымыз бар ғой, енді жоқ емес. Оның бәрі енді бір шетінен осы Алла Тағаланы толық танымағаннан деп білемін мен өз басым. Жүрегінде иман болмағаннан кейін ол
жаңағы өзіне өзі қол жұмсау деген өте үлкен күнә екенін білмегендіктен жастар жағы әсіресе барып жататын шығар. Соның бәрін тәрбие тал бесіктен дейді ғой. Біздер енді бала өсіп келе жатқан кезде алдымызда ата әжелеріміз болды. Қаншана кеңес одағының қылышы қан тамған, жаңағы қылышынан қан тамған кеңес одағы болып тұрғанмен өздерінің жүрегіндегі иманын тастамай ол кісілер намаз оқыды. Біздің аталарымыз, әжелеріміз сол тәрбиені көріп өскеннен кейін біздің жүрегімізде енді сол иманның дәні себілді деп ойлаймын. Енді қазіргі болашақ ұрпақты тәрбиелейтін біздер ғой. Сондықтан да өсіп келе жатқан ұрпағымызға әрдайым сол жүрегіне имани тұрғыдан тәрбие беріп отырсақ, қандай қиыншылық болмасын, ол барлығы жақсылықта, жамандықта Алладан екен. Қазақ айтады ғой, 40 жыл қырғын болса да ажалды өледі деп. Сондықтан осының барлығы жақсылықта, жамандықта барлығы Алладан екен бойына сіңіріп өссек, ондай қиыншылықтың бәрін жастар қазір жеңеді ғой деп ойлаймын. Бәрекелді. Әлбетте қазіргі кезде жастар осы дүниенің таршылығы, қыспаңдығы дейміз ба, түрлі салаларменен өздері өз-өздеріне қол жұмсап жатқан жағдайлар болады. Бұның бар жаңа ағамыз айтып өткендей, иманның әлсіздігінен, имансыздықтан құлай сақтасын. Одан кейін мынау діни білімнің жоқтығынан да болады. Бұрын жаңа айтты ғой, әжелеріміз, сол әжелеріміз барлығы имани сауатты еді. Құдайдан қорқатын еді. Ертең ақиретте не болады? Не жауап береміз Алланың алдына барған дегенде, осы нәрседен қорыққандықтан олар ондай нәрсеге бармайды тұғын. Яғни Алланың жазғанына көндік дейтін тұғын олар. Тағдырдың жазғанына көндік дейтін тұғын. Енді негізінде өз-өзіне қол жұмсаған адам, мысалы ол асылып өлетін болса, немесе өз-өзін жаңа пышақтап өлетін болатын болса, ол құтылды деп ойламасын. Ол ақиретке барған кезде пайғамбар сөйлесем хадистерін кетіп мәңгілік тозаққа түсіп, және әрдайым сол тозақта өз-өзін қайтадан өлтірумен болады өмір бақи дейді. Яғни тозақта ол жаңа асылып өлген болатын болса, тозақта қайта-қайта өзін асып өлтіре береді екен. Тіріліп қайтадан асылып өлтіреді. Жаңағы өз-өзіне пышақ салған болатын болса, ол адамды жаңағыдай тозақта тірілтіп қайтадан өз-өзіне пышақ салдырып, сөйтіп машақатты өмір болады екен. Сондықтан да құрметті бауырлар, азғантай ғана өмір, өлшеулі ғана өмірде Алла Тағаланың берген сынақтарына шыдап өлшеулі өмірін жақсылап өткізейік. Иманменен, Алла Тағалаға деген махаббатпен шынайы иманмен өткізетін болсақ, Алла Тағала бұл өткінші нәрсенің Алла Тағала ертең жемісін береді. Қиыншылықтардың жәннаты жамалына қауыштырады. Сол жәннатқа кіруге ұмтылайық. Алланың мейірім шапағатына бөленуге ұмтылайық. Шайтанның тұзағына түсіп қалмайық деймін. Бәрекелі, қандай керемет сөздер. Мысалға әлгі бір жерден оқып қалдым да. Мысалға ғалымдар айтты деген. Сахабалар Меккелік дәуірде көрмегенде дейді. 13 жыл қиындықты көрмегенде Мекке. Ол Мұхаммеди үмметінің ең абзал тұлғаларына айналмас еді. Яғни шыңдау бұл бағанағы Алланың сынағы, қиындық бұл адамды өмірге одан да шыңдай түсу үшін келетін нәрсе екен. Құрметті телекөрермендерге осы айтатыным, жаңа ондай қиналған бауырларымызға айтатыным, Алладан келетін қиындық ол Алладан келетін қонақ. Қонақты қалай күтіп алу керек, оны сондай көркем күтіп алу керек, өйткені ол сізді шыңдап өмірге бейімдеу үшін келеді екен. Енді Ғанияға, өзіңіз үнемі сапарда жүретін адамсыз. Сапарда оқитын шығарсыз. Жалпы сапардағы адамның артықшылығы туралы айта тұрсаңыз. Енді тағы да дұғаның бір қабыл болатын кезі сапардағы дұға деп айтып жатады. Сондықтан да сол дұғаны көбірек оқып, сапарда жүргенде әрбір секундыңызды санап жүретін шығарсыз. Енді ойлаңызшы сізге. Ол да Алланың берген бір сый сияқты. Арманыңыз орындалады деп тұрсыз. Орындалады, иә. Міндетті түрде оны пайдаланып қалуға тырысамыз. Жаңағы дұға деген айтып жатырмыз ғой, мына молдағыңда айтып жатыр. Дұға деген құлшылық деп. Сондықтан да Алла Тағалам біздерді сол әрдайым дұғада болуға жазсын, құлшылығымызды тауыспасын. Бұл дүниеде қабыл болмаған жаңағы дұғаларымыз, жаңа айтып жатқандай, о дүниеде тау-тау болып үйіліп, кереметтеу болып алдымызда шығып жатса, оның өзі бір ғанибет емес пе? Оны енді оны түсінбейтін адамдар, мысалы, неге дұғам қабыл болмады деп ренжіп жатса, оның әлі де болса иманның әлсіздігі деп білемін. Өйткені ақиретке толық сенбей иман жасамаған адамдар солай ойлайтын шығар. Тіпті қаттай білімін арттыру керек десеңіз. Осын ол білімін арттыру керек деп ойлаймын. Сөзін жалғастырып кетейік. Хасан Басридің бір несі бар екен. Шәкірттермен отырған кезде, дәріс беріп отырған кезде біреу келеді, менің егінім шықпай қалды, егін егіп едім, дұға еттім, сен не істеймін дейді ғой енді. Истиғфар ет дейді екен. Алладан истиғфар ет дейді екен. Сосын жақсы деп кетеді,
Сосын тағы бір дәрістерінде біреу келеді, мен осындай жаңағы перзенті болмап едім, перзенті болайын деген соған не сезім болады дейді. Сосын қазан болады, истиғфар ет дейді. Тағы біреу келеді, мен осындай деген жаңағы жұмыстарым, кәсіптерім іске алдыға баспай қалды, жолым жабылып қалды, қалай болады дегенде, қазан болады, тағы да истиғфар ет дейді. Мен сол кезде жаңағы шәкірттер сұрайды, ұстаз, сіз үш түрлі адам келді неменен, бірақ үшеуіне де бір нәрсені айттыңыз ғой дегенде, жаңағы истиғфар одан артық Алла тағала Құранда айтқан емес па сендерге? Истиғфар ету арқылы не істейсіңдер дейді, күнәларыңның кешіруің арқылы дұғаларың қабыл болады деп. Сондықтан да әрдайым истиғфарда болуымыз керек біз. Енді ең тәубені көп айтатын азамат мұсылман болайық дегенде бір дұғаның бір түрі бар еді, осындағы ең тәубесі мола жаңағы мұсылман болайық деген сипатта келетін. Жаңағы сапарда демекші мынандай нәрсе бар, кімдердің дұғасы қабыл болады дегенде, кімдердің дұғасы қабыл болады, қиналғанды жасаған адам дұғасы қабыл болады, одан кейін зұлымдыққа ұшыраған адам дұғасы болады, сапарда жүрген адамның дұғасы қабыл болады, қайтарылмайтындығы, ата ананың баласына қылған дұғасы қабыл болатындығы, және әділ имамның дұғасы қабыл болатын, басшының дұғасы қабыл болатындығы жөнінде, және де ата-ананың разылығын алып жүрген перзенттің ата-анасына өзге де кісілерге қылған дұғасы қабыл болатындығы, және мұсылманның мұсылман бауырына қылған дұғасын қабыл болатындығы. Қандай да бір мұсылман адам өзге мұсылман бауырына дұға ететін болса, Алла тағала оған бір періште дайындап қояды екен. Саған да сол болсын, саған да сол болсын дейді. Сондықтан ана бауырларымызға, өзге бауырларымызға айтарым, яғни сіздің дұғаңыз қабыл болуын қалайтын болсаңыз, арман тілегіңіздің орындалуын қалайтын болсаңыз, сіз өзге бауырларыңыз үшін дұға қылыңыз. Бәрекелді. Сізге Алла тағала бір періштені дайындап қояды да, сізге де болсын, сізге де болсын деп. Бәрекелді. Бізге Ақтау қосылып жатыр қазір. Алтынбек бауырымыз Ақтаудан тікелей қосымға шығып тұр. Ассалаумағалейкум Алтынбек. Ақтауда не жаңалықтар бар? Ассалаумағалейкум қадірменді телекөрермендер. Біз дәл қазір еліміздің батыс өңірі, яғни Маңғыстау облысы Ақтау қаласынан тікелей қосылымға шығып отырмыз. Бұл Ақтау қаласының көптеген ерекшелігі бар. Біріншіден, республикамыздағы теңіздің жағасында орналасқан бірден бір қала осы Ақтау. Сондай-ақ, әлемде екі жерде теңізшілерге арналған маяк орналасқан болса, соның бірі осы Ақтау қаласында орналасқан. Сондай-ақ, бұл Ақтау қаласы көшелерінің атауымен емес, шағын аудандарымен ерекшеленеді. Міне, дәл осы Ақтау қаласынан сіздерге тікелей қосылымға шықтық. Ал біз тұрған мешіт осы батыс өңіріндегі белді сәнімен салтанат жарасқан Бекет ата мешіті. Бұл мешіт 2003 жылы халық игілігіне берілген еді. Содан бері қарай халықты имандылыққа, ізгілікке үйітіп отыр. Ал енді тікелей қосылымға шыққаннан кейін қасымдағы қонақтарды таныстырып өтейін. Маңғыстау облысының өкіл имамы Смайыл Сейітбек ағамыз, және осы Ақтау қаласының тұрғыны ақсақалымыз Алқажан Еділхан атамыз. Сондай-ақ осы Қазақстан Ақтау телеарнасының журналисі бауырымыз Нұрлан Үсен. Осы тікелей эфирге қосылғандарыңыз үшін көптеген алғыс білдіреміз. Алғашқы сұрақты Смайылға өзіңізге қойсам, жалпы осы Ақтау өңірінде халықтың имандылыққа бет бұрысы қалай? Бисмиллахиррахманиррахим. Маңғыстау облысы бұл көнеден қазақи мекен болған, және де бұл жерде көптеген мешіт, медресе болған, ахун нишандар өткен, осы жер біздің еліміз бойынша жер асты мешіттер осы Маңғыстау өлкесінде ғана бар. Қазіргі таңда сол жер асты мешіті болып тарихи жаңағы мұражай ретінде қалған 14 мешіт болған болса, ал енді қазіргі ғибадат жасап отырған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының филиалы болған мешіттеріміздің саны 29 облыс бойынша. Енді республика бойынша ең төменгі көрсеткіш болғанымен біздің жамағатымыздың саны одан да көбірек. Жыл сайын бірнеше мешіттеріміз ашылуда. Осыдан 3 жыл бұрын 18 мешіт болған болса, қазіргі таңда 29 мешітке көбейді. Осы жылдың аяғына шейін тағы да 3 мешіт Алла бұйырса мұсылман халқына, мұсылман жамағатына есігін айқара ашады деп жоспарланып отыр. Біздің Маңғыстаудағы негізінде жамағатымыз өте көп. Жай бір ғана осы облыстық орталық мешіт алатын болса, бір құптан намазына келетін жамағаттың саны 400-ден 500-дің арасында келеді күнделікті бұл. Жаңа өзен дейтін қаламызда да күнделікті құптан намазына 500-ден аса жамағат келеді бір ғана мешіттің өзіне. Сондықтан да бізде мешітіміздің саны аз болғанымен жамағатымыз саны көп. Аллаға шүкір, қазір соңғы уақытта
дінге бет бұрыс жастардың да жасамыстардың да арасында көп, бұл өте қуантарлық жағдай. Біздің жамағатымыздың енді басым көпшілігі республикамызда болғандай жастар, бірақ дегенмен де жас үлкендердің саны едәуір көп екендігімен біздер айтуымызға толықтай негізіміз бар. Жақсы, рахмет. Осы Рамазан айы осы Ақтау қаласында Маңғыстау өңірінде қалай өтеді, қалай тойланады? Аллаға шүкір, негізінде халық, жергілікті халық осы Рамазанға өте жақсы ықыласпен қарайды. Осы қала көшесіне, қала көшелеріне жа билбордтарға Рамазан айымен құттықтау баннерлер ілінеді, дүкендерге ілінеді, автобустарға ілінеді, сонымен қатар мешіттің барлық мешіттердің аулаларына ілінеді. Жалпы алған кезде бұндай көп шаралар, игілік шаралар өткізеді, арнайы телебағдарламалар ашылады. Сонымен қатар мынау бізде 29 мешіт болған болса, соның қазіргі кезде 12 мешітте хатым Құран түсіріліп жатыр. Тарауих оқылады. Тарауихта хатым Құранмен оқылып жатыр. Яғни барлық мешітте тарауих, бірақ сол 12 мешітте хатым түсіріліп жатыр қазір. Ауызашар дастархандар жайыла ма 30 күн бойы? Ауа, үлкен мешіттердің және ауылдық мешіттердің барлығында дерлік жайылады. Мысалы, облыстық орталық мешітте күнделікті 200 адамға тұрақты ауызашар беріледі. Қала мешітінде 150 адамға және осы жерде тағы да аудандық бір мешітіміз бар, ол жерде күнделікті 300 адамға дастархан жайылады. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Ал енді осы Ақтау қаласындағы Қазақстан Ақтау деген телеарна бар. Соның журналистісіз. Ал енді осы бақ өкілдері осы Рамазанды қалай насихаттайды? Ассаламу алейкум. Осы қасиетті Рамазанның алдында осы өңірлік бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері, газет, журнал болсын, немесе біздің телеарнамыз болсын, осы қасиетті Рамазанның артықшылықтары туралы, немесе ауызашар және өзге де мәселелер бойынша арнайы мақала жазған болатын. Ал енді телеарнадағы бағдарламаға келетін болсақ, біз әр апта сайын жұма күні жұмадағы жүздесу деген хабар болады тікелей эфирде. Қазір осы Рамазан айының болуына байланысты Рамазан хабары көрерменге жол тартты. Яғни күнделікті дүйсенбі жұма аралығында имамдармен жүздесіп, көрермендермен тілдесеміз. Тікелей эфирде, сондай-ақ WhatsApp желісіндегі сұрақтарына жауап береміз. Жалпы өткен жылмен салыстырғанда осы өңірімізде ауыз бекітіп ораза ұстаған жамағаттың саны артқаны көрінеді. Себебі сұрақ күнделікті бір хабардың, 30 минут хабардың ішінде бір 200-ге тарта сұрақ келеді WhatsApp желісімен. Жақсы, рахмет, түсінікті. Енді бұқаралық ақпарат құралдары үлкен бір насихаттың күші десек болады. Осындай күшті жақсылыққа, ізгілікке пайдаланып жатқан өздеріңізге көптен көп алғыс білдіреміз. Ал енді біздің қасымызда ақсақалымыз бар. Ақсақалы елдің қазынасы бар дейді. Осы қазынамыздан бір бата алсақ. Ақсақал, енді өзіңіз бір батаңызды берсеңіз, Рамазан айымен халқыңызды, жұртыңызды құттықтасаңыз. Бата деген ол бір қажет нәрсе. Бата менен елде, жерде көгереді. Енді Құдайым оңдағай, оң жолына бастағай, қазағыма, Маңғыстауыма бере бергей. Рамазаннан Рамазанға аман есен жете берейік. Аллаху акбар. Әмин, Аллаху акбар. Ал енді аға, өзіңізде халқымызды, жұртымызды бір ізгі тілегіңізбен құттықтап өтсеңіз. Мынау 12 айдың сұлтанына қасиетті Рамазан айы баршамызға құтты болсын. Әрбірлеріңіздің қандай ниет тілектеріңіз болса, Алла тағала ниет тілектеріңізді қабыл етіп, келесі Рамазанға дейін отбасы, бала шағаларыңызбенен аман есен жетулеріңізге тілектеспіз. Әмин, Алла разы болсын. Біз де осы Ақтау қаласына келгеннен кейін сіздерге көптен көп алғыс білдіреміз және жамағаттарыңыз жылдан жылға арта берсін, жастарымыз имандылыққа бет бұра берсін дейміз. Қадірменді телекөрермендер, пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын көптеген хадистері бар. Сол хадистерінің бірінде жалпы ораза ұстаушының екі қуанышы бар. Соның бірі ауыз ашар сәті, ал екіншісі Раббысымен қауышар сәті дейді. Аллах тағала баршамызды дәл осы екі қуанышпен сүйіншілесін деген біледі. Біз бұнымен тоқтамаймыз. Осы Маңғыстау өңірінде, Ақтау қаласында бүгін бірінші эфирімізді өткізген болсақ, Алла қаласа ертең де Каспийдің жағасынан тікелей қосылымға шығамыз деп жоспарлап отырмыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, алыстамаңыздар. Ал кезекті Алматы студиясы өзіңізге беремін. Бәрекелде, рахмет Алтынбек, құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Себебі техникалық себептерге байланысты кеш қосылды Ақтау. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың негізгі демеушілері X-Power, осындай ауа құтылары. Егер осындай құтылар адамның денсаулығына оттегін толық жетіп, көптеген аурулардың алдын алады деген үмітте, біз осыны бағанағы жарнамалайтын боламыз. Болашақта әртікелей эфирімізде осы ауа құтыларды
эфирдің астында тұрған телефондар арқылы байланысып таба аласыздар. Әлі мынау біздің кішігірім қонақ кәделеріміз. Бәрекелді. Қабыл алыңыздар. Алла разы болсын. Ал енді құрметті көрермендер, сөзіміздің соңын Бұхар Жырау бабамыздың мына бір тілек деген өлеңдерімен аяқтаймыз. Біріншілік тілек тілеңіз, бір Аллаға жазбасқа, екінші тілек тілеңіз, Ершіғұл Залым Кәпірдің сөзін ербаз, аз басқа. Үшінші тілек тілеңіз, үшкілсіз көйлек кимеске, төртінші тілек тілеңіз, төрде төсек тартып жатпасқа, бесінші тілек тілеңіз, бес уақытта бес намаз, біреуі қаза қалмасқа дейдіген Бұхар бабамыз. Алладан тілек тілеңіздер, Алла өзіне жайған алақанды бос қайтаруға ұялады.